Қазір қаламыз бойынша 600-ден аса жұмыссыз адам жұмыспен қамту орталығында есепте тұр. Екі қолға кәсіп таба алмай жүрген азаматтар мен азаматшалар үшін бос жұмыс орындар жәрмеңкесі ұйымдастырылды. На сегодняшний день... Бүгінгі таңда бос жұмыс орындар жәрмеңкесіне қатысуға 7 кәсіпорын тілек білдірді. Олар Greenhouse Кастамат, Екібастұз Коммунсервис, Екібастұз Теплоэнерго, Майкобен Вест, Екібастұз Энерго, Горэлектросеть, Жоламан Эк серіктестіктері. Айтулы жәрмеңкеге сондай-ақ пробация қызметінде есепте тұрған тұлғалар мен бас бостандығынан айыру орындарынан босатылған адамдар шақырылды. Жұмыс іздеушілер қатарында Асуль да бар. Хабарландырудан жәрмеңке өтетінін көріп, екі қолға кәсіп болар іс табармын деген үмітпен келген. Так как я сейчас в поисках работы. Мен қазір жұмыс іздеу үстіндемін. Өз мамандығым бойынша жұмыс тапқым келеді. Мен психологпын. Евразия ұлттық университетінің магистратурасын бітіргенмін. Балалармен жұмыс тәжірибем бар. Мұндай жәрмеңкелер ұйымдастырылып тұратыны өте дұрыс деп есептеймін. Алтыншаш Жұмаш қызының мәліметінше, қазіргі уақытта 71 кәсіпорында 800-ден астам бос жұмыс орны бар. Әсіресе еңбек нарығында техникалық маман иелері тапшы. Это вакансии водители. Жүргізушілер, электрогазбен дәнекерлеушілер, слесерлар, жол жұмыскерлері, жол жөндеушілер, инженерлер қажет. Мәселен, Greenhouse Кастамат кәсіпорнына бүгінде қарапайым жұмысшылар қажет. Мы сегодня участвуем в ярмарке вакансии. Біздің кәсіпорын бүгін жәрмеңкеге қатысып отыр. Бізге көкөніс өсірушілер, сұрыптаушылар, операторлар қажет. Жақсы еңбек жағдайлары, толық әлеуметтік пакет қарастырылған. Ең төменгі жалақы 120 000 теңгені құрайды. Жұмыскерлерді тасымалдау да қарастырылған. Жалпы жыл басынан бері бос жұмыс орындарына 300-ден аса адам орналастырылған. 45 адам қысқа мерзімді кәсіптік оқудан өтуде. 150 адам әлеуметтік жұмыс орындарына жіберілді. 260 адам қоғамдық жұмыстарға тартылса, 25 адам жастар тәжірибесіне жіберілген. Инара Бенова, Ризабек Шақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.